Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге қазақтың ұлттық тағамдарының біріне жататын женттің рецептісін ұсынатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Ең алдымен пайдаланған заттарымды айтып өтейін. Ұнтақталған кепкен нан, яғни мен сухарды ұнтақтап алып пайдаландым. Талқан, ұнтақталған печенье, тарыны жуып, кептіріп, құрғақ табаға қызарғанша қуырып алып пайдаландым. Қант және ертілген сары май. Барлық заттарымды қосып, жақсылап араластырып аламын. Барлық массам толықтай араласуы қажет. Бізде өте икемді масса пайда болады. Мінекей дайын болды. Осындай масса болу қажет. Енді осы массадан өзіңіздің қалауыңыз бойынша пішін келтіріп, қатырып алсаңыздар болады. Мен силиконовый форманың көмегіне жүгіндім. Соны пайдаландым. Барлық женттеріңізді жасап алғаннан кейін салқын жерге шығарып, кішкене қатырып аламыз. Тоңазытқышқа немесе мұздатқышқа салсаңыздар болады. Мінекей біздің женттеріміз дайын. 2 сағаттай тоңазытқышта тұрды. Өз формаларын жақсы ұстайды. Дәмі өте дәмді. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған арайлым ас болсын.